Елбасы бүгін индустрияландыру мәселелеріне арналған дөңгелек үстел отырысына қатысты. Отырыста әлемдік нарық жүйесіндегі қиындықтар жайында әңгіме болды. Президент отандық экономиканы дамыту амалдарын қайта қараған жөн деп отыр. Елімізде индустрияландырудың бірінші кезеңі аяқталды. Алғашқы 5 жылдықта пайдалы тәжірибе жинақталды, кәсіпорындар салынып, жаңа жұмыс орындары ашылды. Енді бағдарлама қайта қаралып, келесі жылдан бастап екінші 5 жылдықтың жоспары жүзеге асырылады. Нұрсұлтан Назарбаев Ресей мен батыс елдер арасындағы текетіреске байланысты дағдарыс жағдайында Қазақстан сақтық шараларын қабылдауға шешім қабылдағанын айтады. Знакомые с моим последним посланием. Менің жаңа жолдауымда экономика өсімін қамтамасыз етуге, жұмыс орындарын құруға қомақты мемлекеттік қаражат салу жайы қарастырылған. Бұл сондай-ақ елдің қаржылық жүйесін нығайтуға мүмкіндік беріп, шағын және орта бизнестің әрі қарай дамуына септігін тигізеді. Осы бағыттардың барлығы бойынша іс-қимыл бағдарламаларын белгілеп, қаржы ресурстарын бөлдік. Бұл қадамдарымызды бізбен өзара іс-қимыл туралы уағдаластыққа қол жеткізген әлемдік қаржы институттары қолдап отыр. Салыстырмалы түрде халқының саны аз Қазақстан үшін экономикаға бір мезгілде 20 миллиардтан астам доллар салу айтарлықтай нәтиже беруі тиіс. Сыртқы экономикалық жағдайлардың өзгеруіне байланысты отандық бизнес те ширай түсуі мүмкін. Ширай түсу керек, өйткені мемлекет ол үшін барлық жағдайды жасады. Бүгін халықаралық сарапшылар жаһандық экономикадағы соңғы үрдістер, дамыған және дамушы елдер саясатындағы жаңа трендтер жөніндегі пікірлерін ортаға салды. Сондай-ақ Қазақстанда индустрияландырудың бірінші кезеңінің қорытындылары мен келесі кезеңінің перспективаларын байыптады. Олар Қазақстанның халықаралық экономикадағы сын-қатерлерден дұрыс жол таба алатынына сенім білдірді, өйткені біздің елде қажетті тәжірибе және адам ресурсы бар. Сонымен қатар жүргізіліп жатқан индустрияландыруды ескерсек, республикамыздың Қытай мен Ресей секілді алып нарықтардың ортасында орналасуы келешектегі даму үшін зор мүмкіндіктер беретінін айтты. Мы завершили переговоры с Европейским Союзом о углубленном партнерстве и сотрудничестве. Қазақстан Еуропалық одақпен кеңейтілген серіктестік және ынтымақтастық туралы келісімнің жобасы бойынша келіссөздерді аяқтады. Біз дүниежүзілік сауда ұйымына кірудің соңғы сатысында тұрмыз. Келесі жылдан бастап Қазақстан, Ресей және Беларусьтің экономикалық одағы жұмысын бастайды. Біздің мақсатымыз тек қана прагматикалық болып саналады. Өйткені Ресей 7,5 мың шақырым ортақ шекарамыз бар ең басты серіктестігіміз. Қазақстан құрлықтың ортасында орналасқандықтан теңізге шығатын жолы жоқ. Сол себепті де кедендік кедергілерді жоятын, жүктерімізді сыртқы нарықтарға бөгетсіз шығаратын кеден одағы біз үшін маңызды мәнге ие. Біз Қазақстанның дамуына байланысты талқылау өткіздік. Мені президенттің шешім қабылдаудағы табандылығы елең еткізді. Сондай-ақ халыққа арнаған жолдауын да талқыладық. Соңғы жылдары қол жеткен жетістіктерді де сөз еттік. Қазақстан әлемдік дағдарыстың қиындықтарына төтеп бере алады. Жұмыс орындарын құрып, индустриялық даму жолына да түсе алады. Сіздің елде экономикалық дамудың қарқын алатынына сенімдімін. Халықаралық институттар да Қазақстанға инвестиция салуға дайын.